Shohi Sunnat Mirzani Bigul Ko'k nomzodi bilan Aynabek polvon, O'razali polvon o'g'li omadlarini bersin. Bir biya, bir ho'kiz 105 ming tengaga tashladi. Qarsaklar! Eki, eki, eki darajasi. Bir tuya 75 ming tenge boylik olasiz. Bir tuya 75 ming tengeni kelib olasizlar, og'ayin. Jo'g'arg'i mereke bir tuya, bir ho'kiz 111 ming tengaga tashladi, omadlarini bersin. Ana harakat qilinglar, polvonlar. Ana harakat qilinglar, polvonlar. Yuqori marramiz bir tuya, bir ho'kiz 105 ming tenge. Болды, болды. Түркістан облысының құрметті азаматы, байлар, жандар, Қанай Береке ақсақалдың атыменен Қостанай. Жарқын бауырымыздың баптауындағы сәйгүлік жаңа ат Қостанай. Нұржігіт шабандоз бастады, ағайын. Аттың аты Қостанай. Ақсақал набирасы Төребек polvon 5 marra yuqorisiga bir ho'kiz, 3 qo'chqor, 5 sargaga tashladi. Omadlarini bersin. Бәрекелді, міне, жоғарғы мереке кереметтей сәйгүліктердің егесі Айтұлы атбегі Жаныс Нұрғали ағамыздың атыменен Полковник. Аттың аты Полковник. Бердіқұл қажы атаның немересі, Оразалы қажы палуан ағамыздың баласы Төлебек шабандоз тастады, ардақты ағайын. Кіші жүз Абай елді мекенінен келген Әлихан қажы ақсақалдың Құлагер есімді атыменен Алтынбектің баптауындағы сәйгүлік Әріпхан көкеміздің баласы Бекжан шабандоз тастады, ардақты ағайын. Салма жақтан береді. Бәрекелді. Жоғарғы мереке кереметтей сәйгүліктердің егесі Айтұлы атбегі Анарбек ағамыздың Қош бол Сәулем есімді атыменен Еркінбай көкеміздің баласы Роман Жәнібелік шабандоз тастады. Қайтып аласыз. Pastki marramizga Jamangali polvon 100 ming tengega Safarali hoji otamizning Qiron qashqara bilan Jamangali polvon pastki marramizga 100 ming tengaga tashlamalarni bersin. Qo'y, Aldiret polvon. Bitta qarsak bormi? Qarsaklar. Aldiret polvon Tamom Mirzoni Turon nomzodi bilan qo'yga tashladi. 50 мың теңге, ағайын. Қанай беруші. Жоғарғы мереке Түркістан облысының құрметті азаматы, қазыналы қария Қанай Бережеп ақсақалдың Жуан торы. Жуан торы есімді атыменен Жарқынның баптауындағы сәйгүлік марқұм Төрежан бауырымыздың баласы Ернар шабандоз тастады, ардақты. Қолшығас Қаналбай қажы ақсақалдың Аққанау есімді атыменен Шени Мұхтар ағамыздың баптауындағы сәйгүлік Жақып қажы көкеміздің баласы Ғалымжан Мырзабаев шабандоз тастады, ағайын. Бір автомашина, Ерғали қажы көкеміздің тіккен автомашинасы, бір түйе, бір кілем. Ал жоғарғы мере Жантөрекел, міне, жоғарғы мереке Алатаудың бөктері Алматы қаласынан келген кәсіпкер, іскер азамат, кереметтей сәйгүліктердің егесі Ханұлы Бекзат мырзаның атыменен Ғафур Колбан көкеміздің баласы Жантөре шабандоз тастады, ағайын. Автомашина 0,5, бір түйе, бір кілем, міне, Жантөреге берілді.